Қазақстан телерадиокорпорациясының 14 аймақтық телеарнасында ребрендинг жасалды. Яғни барлық арналардың логотипі өзгерді. Әр өңірдің өзіне ғана тән табиғи географиялық ерекшеліктері ескеріле отырып, атаулары да өзгерген. Бұл туралы бүгін басқарма төрағасы Ерлан Қарин баспасөз мәслихатында айтты. Ребрендингтің реңінен басқа қандай жаңалықтар бар, тілші баяндайды. Қазақстан телерадиокорпорациясы 28 тамызда жаңа маусымға көшті. Мұны зейіні зергер көрермен байқаған болар. Қазақстан, Қазспорт және Балапан арналарының атауы латын қарпымен жазылып, логотип өзгеріп, жаңа форматқа шықты. Бұл тек қана ребрендинг, тек қана негізгі арналардың белгісінің ауысуымен ғана ерекшеленген жоқ. Ребрендинг аясында біздер барлық студияларымызды жаңарттық. Және ең бастысы контентте де бір қатар өзгерістерді жүзеге асырдық. Арнаның бағдарламасына 30-ға жуық жаңа жобалар енді. Қазақстан Павлодар енді Ертіс, Қазақстан Қарағанды Сарыарқа. Міне осылай телерадиокорпорацияның аймақтық арналарының да атауы мен логотипі өзгерді. Барлығы латын қарпімен жазылған. Тек ребрендинг емес, өңірлік арналарда бұдан да басқа өзгеріс көп. Мәселен, жаңа маусым аясында аймақтық телеарналарда әртүрлі бағыттағы 96 бағдарлама шығып үлгерді. Жалпы бұл бастама аймақтық арналарға жаңа леп, тың серпіліс берді. Бұдан бөлік қазақ телевизиясының заманауи үрдістеріне бейімделіп, әрі қарай дамуына жол ашады. Қорытынды айтқанда, ребрендингпен реңін өзгертіп, латынша логотиптер легін бастаған төл арна төріңізде сайрай берсін. Азамат Бейбітұлы, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық арнасы.